Ауыл, аймақ аман ба? Халықтың хал ахуалы қандай? Бөлінген бюджет қаржысы қалай жұмсалуда? Мемлекет басшысының берген тапсырмасы, әкімнің талабы қай деңгейде орындалып жатыр? Басқарма басшыларының бақылауы қандай? Сұрағым өте көп. Көкейтесті сауалдардың жауабын іздейтін жаңа жоба Отырар телеарнасында тұсауын кесті. Ал сұрақтардың жауабын алады. Мен Ардақ Төлегенова. Бағдарламаның алғашқы шығарылымын Түркістан облысының орталығында түсіргелі келдік. Небәрі 5 жылда құрылған жаңа шаһар мен жаңа өңірдің әлеуметтік жағдайымен таныспақ ниетіміз бар. Көзбен қарасаңыз, көңіліміз толады. Қарқынды құрылыс қаланың экономикалық жағдайының өскенінен хабардар етеді. Ал статусы өзгерген өңірдегі халықтың әлеуметтік жағдайы қандай? Өмір сүруге қолайлы ма? Жұмыссыздықпен күрес қалай жүріп жатыр? Байқасаңыз, көңілге түйілген сұрақ өте көп. Жауапты алу үшін арнайы басқармаға беттейік. Кабинетті өзгерткен жеріңіз бар ма? Келген кезде жоқ, келгеннен осындай ма? Бұл өзімізде өзі 10 жылдық. 10 жыл дейсізді? Өзіңіз суарасыз ба? Уақыт табасыз ба? Енді қыздарым қарап отырады, бірақ ол жақында ғана мынау несін ыдысын өзгерттік. Өткенді қараңыздар тез өсетін. Несі тек өсі жақсы. Осы деді шамамен деді 10 жылдай. Осы кабинетте 2019 жылы жайғастыңыз ғой? 2019 жылы емес, бергені 20 жылы. Шатаспасам, тамыз айында келдік. Енді ештеңке болмаған, но перделерді өзім жасаттық, жалюзиді өзім жасаттық. Енді ұйыт қой, ең бастысы, осы жерде қолайлы жұмыс жасау. Әйел азаматы болғаннан кейін, әрине, тартымды болу қажет. Сол гүлдердің бәрі ғой жаңағы нәрсесі. Қалған не гүлдің несі? Ол шерт қой. Ал өзіңізге ыңғайлы жатқандайшы мен кресло отырасыз ба? Темірбаева Асия Құралқызы. Түркістан облысы жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар жөніндегі басқарманың басшысы. Бұл есім күнгейдің келешектерінен бастап зейнеткерлеріне дейін таныс. Сарыағаш ауданының тумасы. Бұрынғы оңтүстік Қазақстан облысы кезінде жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасын 2008 бен 2017 жылдар аралығында басқарған. Саланың жілігін шағып, мәселесін май шамсыз-ақ шешеді. Түркістан облысы құрыла салысымен-ақ сол кездегі облыс басшысы арнайы шақыртып, саланы салтанатты түрде тапсырған. Содан бері тапжылмай қызмет етіп келеді. Тоғызыншы жылы я соның Өмірзақ-Естайыштың ұсынысымен қабылдадым. Оған дейін еңбек департаментінің басшысы болып лауазымын атқарып келген. Енді өзіме таныс сала, біріншіден кіресіншіден кішкентайымыздан жас кезімізден осы салаға араласып етене жан жақта қарағаннан кейін әрине ол кісінің де ұсынысын қабылдадым. Оның үстіне бөтен емес өзімнің баяғы коллективім. Баяғы сол ұжыммен бірге жұмыс жасау арқарап жетістіктерге жету әрине ол жақсы екен. Біліп жаңағы өзімнің тірлігін жаңағы түбіне дейін зерделеп біліп соны атқарғанның өзі көп үлкен дүние. Оны
жаңалықтар әрине болып жатады, оны тек қана дамытып, қатырып, үлестіріп кете берген өзі жеңіл. Мүлдем жаңа саланың өзі мен үшін сәл нелі болады, қиында болу мүмкін. Өйткені мен де осы саланың өзінде де 30 жылдан астам қызмет жасағаннан кейін бұл саланы аңғарамын. Өте жақсы. Өте ауыр сала. Мен сізге айтайын, бұл саланың әлеуметтік деп жай әшейін сөзбен айтқанның өзінде біздегі мына басқарманың өзі 5 бағытта жұмыс жасайды. Бұл жерде жұмыспен қамту да бар. Бұл жерде ең күрделі аз қамтылған отбасылармен жұмыс жасау, кедейлік деңгейінен шығару деген мәселе. Одан кейінгі кем емес бөлігі мүгедектігі бар азаматтармен жұмыс жүргізу, соларға әлеуметтік қолдау көрсету. Одан кейін аға ұрпақ дегеніміздің өзі, мысалы бүгінгі таңға ол өзінің жасына зейнеткерлікке шығып, зейнеттің кейнеті, кейнеттің зейнеті деп атады, осы сол сияқты сол жасқа келген кезде енді олардың өздеріне лайықты демалыс күндерін ұйымдастырып беру дегеннің өзі өте үлкен жаңағы жұмыс. Ең соңғысы мынау көші қон мәселелерімен айналысу. Ол жерде де проблема жоқ емес бар. Қазір тең бойлы біз әлеуметтік кодекс қабылдағалы бері 1 шілдеден бастап уже жаңа деңгейге шығып отырмыз, жаңа саясатты жүргізуіміз қажет. Сондықтан енді халықтың өзінің жаңағы бағасы болар қаншалықты жұмыс жүргізіп жатқаны, бірақ енді өте ауқымды сала, нәзік сала деп қояды, бірақ нәзіктігі ықшамалы берді, күрделілігі көп, нәзіктігінен құрып. Қарамағымызда 16 аудан қала бар, оның әрқайсысында бөлімдер бар. Барлық басшылармен жұмыс істеу қалай қолыңыздан келеді? Былай бір сырттан қарасаңыз қатер құрқызды, көпке бір нәзік көрінесіз ғой, қандай басшысыз? Бағасының қызметкерлері белгілі, бірақ қаталдығым бар. Көпшілікке енді жұмыстан тыс уақытта бізге көңіл көтеру, бірге жаңағы ұжымдас ретінде корпоратив ретінде қатысуы мен енді жеңіл қарап, жеңіл былайша бүйтіп жаңағы бос уақытымызды өткізуге дайынмын. Бірақ енді жұмысқа келген кезде түріне дейін, нүктесіне дейін талабым бар. Бірнеше рет қайтарып жаңағы хаттардың жаңағы деңгейін реттеп отырған кездерімізде де болады. Зато соның арқасында мамандар менен үйренеді, қызметкерлер мысалы соны біле тұра уже сапасына, жаңағы мазмұнына, маңыздылығына өте жақсы қарайды. Жаңағы неғылатында үйренетін көп. Өйткені енді айтып отырмын, бұл саланың өзінде тек қана бір органмен ғана жұмыс жасамаймыз. Жоғары атқарушы органнан бастап орталық органдармен қатар бәрімен хат алмасу, тіпті мынау өтініш білдіріп жатқан, арыз беріп жатқан азаматтардың өзі қазір халықтың өзі өте талапшыл. Соған байланысты кетіп жатқан біздің қолымызда шығып жатқан хаттардың бәрінің мазмұнына өте қатты көңіл бөлеміз. Мазмұнына, мерзімділігіне және сапасына мәнсін береді. 16 аудан жаңа қала деп отырсыз, негізі 17. Бізге тікелей басқармаға қарасты қазіргі таңда еңбек мобильдік орталығы болды. Соның құрылым бөлімшелері болып филиалдар ашылды, солар енді сол еңбек мобильдік орталығына қарайды. Аудандағы орналасқандардың бәрі бар аудан қала әкімдігінің құрылымы болып есептелінеді. Бірақ дегенмен методикалық жұмыс, үйлестіру жұмыстардың бәрі осы жаңағы келген заңдылықтардың бәрін үйрету, түсіндіру және методикалық комитеттерді әрине бізге бөлі. Саласына қатысты орныңыздан кемі 3-4 мәрте тұрып отырасыз. Сіз үшін айтпаса 17 ауданды, 17 аудан қалады. Әлеуметтік жағдайын ескеріліп, қай ауданда қандай мәселе көтерілетінін қарайсыз ба? Жоқ әлде мынаны орнықтырды. Ол да болады. Енді біз облыс әкімінің қатысуымен болатын жиын болатындықтан әрине дайындаламыз. Ол жерде жаңағы көрсетіп қандай болды дегенмен, әрине біз мысалы түнде оятсаңда да соны білетін жағдайға келіп қалғанбыз. Сондықтан әр ауданның өзінің ерекшелігі болады, әр ауданның өзінің өзекті мәселесі болады. Соған алдын ала дайындалып баратынбыз ба? Әрине енді ол жерде қандай кісі, мысалы халықтың өзі қандай сұрақ қоятынын мен мысалы біліп бармаймын ғой. Бірақ кез келген сұраққа дайын болып уже өзіміздің тарапымыздан дайын болып тұрамыз. Мысалы кеше
жаңағыны мемлекеттік гранттар бойынша сұрақ қойды Сарыағаш ауданында, коммунада, Келес ауданында. Соны жаңағы наразылық білдіреді. Есінен кейін мен сол жерде сұраққа жауап бере отырып, есінен кейін көпшілік халыққа түсіндіріп кеткім келеді. Мысалы мемлекеттік грантты айтып кетсем, жаңағы қайтарымсыз жеңіл ақша дейді, былай айтқан кезде. Оның өзі, мысалы, оның алдындағы өткен потоктардың нәтижесі бойынша бір орынға орташа есептен 30-25 адам. Енді жұмысшы комиссияның былай айтылған атқарылған жұмысына да жаңағы не алмайсың. Өте күрделі, өте өзекті. Есінен кейін бұл жерде бір ақ адам алады, қалған 34 адамы наразылық білдіретін азаматтар. И соған біз дайын болуымыз қажет. Әрине жұмысшы топтың өзінің жұмысы жаңағы адал, былайша талапшыл болу қажет. Енді әр жерде әртүрлі өкінішке орай билік жағдайларда да жаңағы арызданушы өтініш берушілер айтып келеді. Мына жерде мынау жаңағы сәтсіз аясы жемқорлыққа жаңағы ондай фактілер болатын болса мүмкін құзырлы органдар бар. Бізге беріңіздер, біз әрдем қарауға жаңағы көңіл бөлуге дайынбыз. Асия Құралқызының жұмыс күні қауырт. Бір күнде бірнеше жиналыс өткізеді, жоспар түзеді. Ол аздай кабинетіне келушілер де көп. Уақыты тығыз болса да қабылдап жатты. Мәселелерін тыңдап, басқарма мамандарына тапсырма беріп, жауапты министрліктен келген хаттарға жауап беріп үлгерді. Сырттан бақылап отырсаңыз, әбден машықтанған маман білікті басшы болып қана қоймай, ұжымын үйітіп отырғанын байқайсыз. Ашықтық бар. Ешкімнен еш нәрсе жасырмайтынын айта кету керек. Тұрақты жұмыс не ұсына аласыңдар? Қазір бүгінгі таңда қандай тұрақты жұмыстарың бар? Қамқорлыққа орналастырғанбыз ашылған кезде. Басқарма басшысы өзіне қарасты мемлекеттік мекемелерді көзбен көруге ұсыныс тастап, әлеуметке жасалып отырған жағдайды бірге көруге шақырды. Аяқ асты айтпай барған басшыны жылы қабылдап жатты. Мен зейнет жасындағыларға арналған белсенді өмір сүру орталығына келдік. Әдеттегідей мекеме басшысын қарсы алды, басқарма басшысының тілшілерді неге етіп жүргенін білмеді. Жоқ бізде, бірақ алғашқы келген кезде мына дененің шамалы оятып, өмірге деген құлшылықты пайда болады. Сөзінен психолог, мына психологтарға келеді. Көп адамдар айтады, психологқа келгелі мен өмірде өмір бойы бір сұраққа жауап табамай жүрген едім. Психологқа кірдім, таптым жауабын деп, потому что бізде не просто психолог, а еще и нумеролог. Саламатсыздар ма? Ал Асия Құралқызы орталықтың жұмысын көрсетуге асық, бос уақытын тиімді пайдаланып жатқан ата жігермен сырласты. Кем-кетігін сұрап, ұсыныс тілектерін тыңдады. Бір жылға таяп қалды осы орталықтың ашылғаны. Қанша уақыт болды Менің келгеніме бір жылдай уақыт болды. Ашылудан бастап, өзім зейнеткерлікке шықтым. Осылай ашылғаннан кейін біз келіп Түркістаннан ашылғанды қуандық. Сонымен келіп енді осы жердің бірінші тренажерына қатыстық, массажын алып жатырмын. Йогасына қатыстыңыз? Қатыстым. Бір жылдан бері тұзын алып жатырмын. Гимнастика, Ұлжан Мұстапаеваның өнер. Гимнастика, соның бәріне. Қатыстым. Бүгінгі таңда Түркістан қаласында 14 мыңнан астам зейнеткер тұрады. Зейнет жасындағы тұрғындарға қолайлы жағдай жасауда белсенді өмір сүру орталығының қызметі мол. Орталық зейнеткерлерге әлеуметтік медициналық, психологиялық көмек көрсетіп, бос уақытын пайдалы өткізуге үлес қосуда. Мұнда күнделікті 60-70 зейнеткерге қызмет көрсетіледі. Жыл соңына дейін 2000 адамға қызмет көрсету жоспарланған екен. Мен өзім бұрынғы жұмысында сондай көзбе жұмысында бәрі жақсы. Жаңдым мақсын сіз айтапша, ішінде қызметкерлердің адамға ғана жұмыс өліп, қызметкіз қаз 70-ден асып еттік. Бізге осы қолымыз тезе келеміз, қолымыз тезе келмейді. Сағынып келесі бі? Енді бұрында жақсы жерде бәрі ұмтылады ғой. Мен мысалы өз басым, мына қыздар бөліп жүр, санаторияға өшіртке жазылған жоқпын. Мен мысалы мен өші ұнайды. Қалаған уақытында үйгілер жатам, қалаған ояқта әдем қызды бір жерде де бар. Келет алысы өзіміздің қатарларда төмені бар, басқасы бар.
ішінде бәп көңіл, мысалы, жақсымен өзің ұнай. Ода болысын қайтасың. Шайын ішесің, қоқ шайын ұнай. Дайында келеді? Жемдірмеміз өзің, жемдірмеміз өзің, бірақтан жақсы. Знаниям берет он что, шли оборудование, стуэрмис он. Пусть без золота попала пойду, с кем надо оборудование, а жить верно же соберись. Чихала с ним верно. Түркістан қаласында қамқорлық жанұя орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесі ашылғалы санаулы ғана ай болған. Жанұя орталығына кіре берісінде әлеуметтік көмекке мұқтаж отбасыларын қолдау мақсатында азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы, кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы, Атамекен кәсіпкерлер палатасы, отбасы банк және азаматтық кеңсе сияқты мекемелердің мамандары отырғызылған. Бүгінгі таңда осы орталық арқылы аталған санаттағы тұрғындарға құқықтық психологиялық кеңестер берілуде. Сонымен қатар орталық тұрғындардың әлеуметтік жағдайын жақсарту мақсатында үй жағдайында табыс тауып, өз кәсібін игеруге қолдау көрсету үшін әртүрлі бағытта курстар ұйымдастырған. Саламатсыздар ма? Қайсыңыз оқушы, қайсыңыз мұғалім? Сіз оқушы ма? Жасыңыз нешеде апа? 24-тесіз ба? 24-ке келгенде шаш сәрлейін дедіңіз ба? Үйреніп алайын да енді. Көп те кетпеймін ғой. Бұған дейін не жұмыс істедіңіз? Бұған дейін әртүрлі салада істедім, яғни болып істедім. Былайша көбінесе үйде отырмын, тігіншілікпенде айналыстым. Ұстаз болған қызыңыз? Қатпайдың ебі бар ма? Бірінші қызыңыз өзі үйренді, кеше бітіріп шыққан қызыңыз. Өзі үйренді, енді басқаларды үйренді. Басқаларды үйренді алды, сұхбат алды. Баласымен үйінде отырып қалған қыздарға, жұмыссыздықпен жаңа тіркелгендерге үйретіп, өзім сондай болып келген төрт баланың анасымен. Қысқа мерзімде маман атанып, сертификат алған азаматшыларға мемлекет тарапынан ұлттық жобаның қатысушысы ретінде өтеусіз гранттар және қайтарымсыз негізде несие алуға мүмкіндік беріледі. Орталықтың сүйемелдеуімен кәсіптік курстарды бітірген 8 үміткер ұлттық жобаның мемлекеттік қайтарымсыз грантының жеңімпазы атанып та үлгеріпті. Бұл кісіде де белгілі заңгер. Сүйемелдеуші. Кейп көрбәді күштікке дәріп көріп. Қалай екен? Күшті өте құшы, өте қуаныштым. Жалпы қосақ өзім үшті өзі көрегі өзілігі. Жалпы келіп әуазым өте керемет. Жалпы оқу жақсы болды. Оқу өте жақсы. Жалпы қалыпты күйі көп. Жаңа тапсырған не болса, бұл жерде тек қана әйел азаматтар. Үш бұл кейін өткен бар. Бұған бер жақсын екен? Бәрі күшті қолып өте жақсын. Жақсы. Ана кісілерді рахмет етті. Бәрі маманда жақсы, бұл жерде заңды. Жақсы. Сол көмкен. Есі мұн маманына көңілді болдырып келетеміз. Заңды көмкен, психолог көмкен. Бәрі жағдай салады. Элементарны сайттарымен жұмыс жасау, түнеге өз елінің жаңа эксептік кілттерін ашу, оңды сөйліп сонда дүйінді. Жақсы сәттіңіздер. Айтпақшы, Түркістандағы көпке үлгі орталықты Жібек Әшірхан тегі Маштай ғызы басқарады. Я сол Маштай мәше есіңізде ме? Саламатсыз ба, мен Түркістан қаласынан кеп тұрмын. Түркістан қаласынан? Иә.
Түркістан қаласында қамқорлық жанұя орталығында 2022 жыл жұмысқа тұрдым. Мені секретарша реферант қып алды, Жібек Бақшытаевна бастықтары. Сосын бір айдан кейін мен басқа неге ауыстыра береді ғой, басқандай жұмыстарға. Менің ешқандай рұқсатымсыз, ешқандай приказсыз. Сосын мен жұмыстан шығарып жіберді, енді қазір сидырмай. Ондай статьямен шығарып жіберді жұмыстан. Мен біреуді өлтірдім ба, бірнәрсе сындырдым ба. Мен қазір 30-да жасым, еш жерге жұмысқа кіре алмай жүрмін. Өзім жалғызбасты анамын. Бұл апай мен өмірімді жақсы біледі, маған бағанан бері ала көзімен қарап не отыр ғой, мені жақсы таниды. Иә, жақсы таниды мені. Мен алдына 100 кіргем. Сіздердің алдыңызда мен айтып алайыншы, полный сосын жауап берсінші, өтініш қалам мен. Асия Құралқызы өтінішімен өзгелерді елең еткізген жанды қабылдады. Мәселесі көпке аян, шешу жолы қандай болатыны алдағы уақыт еншісінде. Ал Маштаевнаның жауыз емес, нағыз, жауапты маман, талапшыл басшы екенін сұрап білдік. Сұрақ деген сан алуан. Сұрап алайық деген ниеттегі сұхбатты одан әрі жалғайық. Қайда отырсам, жұмысыңыз өте ауқымды. Өзіңіздің отбасыңызға уақыт табасыз ба? Табамыз. Қанша балаңыз бар? Енді жұмыс... Жұмыс болып кетті, бірақ енді шынымен әрген өзінің отбасын как триггер ретінде есептейді. Сондықтан мен де сондай жамын. Айырмашылығым басқа әйелдерден шамалы. Жақындарымды, туыстарымды бірге болғанын қалайын. Бірақ әрине оның бәрі уақытты жаңағы талап етеді. Көп жағдайда жаңағы сәлемдемемді беріп жатқан кездерім болып, өзім бара алмай қалатын кездерім болады. Сондықтан бірақ бәрі түсініксізбен қарап, жаңағы жұмысының маңызды екенін, мындай не екенін біле отырады, қолдап отырады. Сондықтан бір балам бар, мен балам әлі кішкентай. Мектеп жасында, сондықтан әлі үлкен деңгейге жетіп, мынандай биіктерден көріну бәрі алда. Мен тек қана соның қолдаушысы, демеушісі ретінде жүрген азаматшамын. Бірінші кезекте енді жаңағы өзіңіз айтқандай, мына жақта ауқымды жұмыс болып тұра, оның бәрі мен жоқ, мен отбасым бар деп кете алмайсың. Оны өзің түйсігінде ондай нәрсеге сені жібермейді да. Сондықтан жұмыспен жаңағы көп жағдай байланысты. Егерде ол кейбір кездеріміз әр қабылданған шешім біреудің тағдыры, біреудің жаңағы болашақ жаңағы шешімі болып келетіндей жағдайы. Бір өзіміздің ақылымыздың, кеңесіміздің өзі біреуге үлкен жаңағы деме болады ғой. Сондықтан мен өзімнің уақытым шектеліп қалды, жоқ, мынандай мен сізге сөйлесе алмаймын, бүйте алмаймын деген уақыт ондай болмайды. Біз көпшілік адам болғандықтан барынша көмектесуге неғыламыз. Әрине, оның өзінде де сын айтатындай жаңағы несі өте көп. Оның біреуі дұрыс болып қабылдап жатса, екіншісі мүлдем жаңағы келмейтіндей фейк, сіздердің тіліңізбен айтқан кезде фейк жаңалықтар болып келеді. Бірақ оның өзінде де енді осындай қызметте жүргеннен кейін онда да есту қажет шығар. Дұрыс болмағанның өзінде де жоқ деп былайша бүйтіп жаңағы кері басқа шешім қабылдаған кездерімізде де болады. Мысалы жаңағындай жазба, әлеуметтік желі жаңағы емес қой. Соның ішіндегі жазыватқан жазбалардың 90% дұрыс емес деп те мысалы жаңағы несін айтсақ та, бірақ енді оны да тыңдауға біз мүмкіндік береміз. Оларға да ақылымызды айтып, мынандай деп жұмысымызды көрсетуге тырысамыз. Егерде жекемен ең бастысы мынау мемлекеттік қызметті шатастырып алмау қажет. Рас, Түркістан облысы жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы болу оңай емес. Халықтың ең осал топтарымен жұмыс жасау жауапкершілікті талап етеді. Ең бастысы сауатты және сабырлы болу шарт. Сондықтан болар, ең жігерлі мамандар ғана салада қызмет етіп келеді. Басқарма басшысының күндік жұмысы жоспарланғандықтан болар, жұмысымыз да, түсіріліміз де жүйелі. Біраз уақыт бөлістік,
сұхбаттастық. Мен енді өзіңіз нәтижесін шығара беріс. Енді мен келесі кезекті жинасына барайын. Қазір бірінші, әкімнің бірінші орынбасары жинасы өткізілді отыр. Соң қатсайын. Жақсы. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Шаршамаңыз негізі. Рахмет. Сұлтан айтқанға оңай. Бірге жүрсе өте бір ауыр салай келеді. Тағы көзім шықты. Рахмет. Жақсы. Жақсы, сау болыңыз. Жақсы. Жақсы. Әлеуметтің әлеуметтік жағдайын көтеру оңай шаруа емес. Қоғамда неше түрлі топтағы адамдар өмір сүретіндіктен қажеттіліктер де түрлі болады. Қарап отырсаңыз, расында жағдай жасалуда, ауқымды тірлік атқарылуда. Бүгін біз көкейтесті сұрағымызға жауап алдық. Бұл дегеніңіз, яғни бүгінгі бағдарлама өзінің әдемі нүктесіне жетті деген сөз. Келесі шығарымда кездескенше, сау саламатта болыңыздар.